Алаяқтарға алданған атыраулықтар араша сұрады. 2013 жылы қала орталығынан жер телімін сатып алған 30-ға жуық тұрғын қазір әрі-сәрі күйде жүр. Өткені өзіміздікі деген жерлердің иесі табылып, қазір бұларды сотқа сүйреп жатыр. Айтуларынша телімдерді хабарландыру арқылы сатып алып, құжаттарын дер кезінде рәсімдеп қойған. Тіпті учаскелерді жекешелендірмек болып, әкімдіктегілердің алдына барғанда да олар көп сөзге келмей аттарына шығарып берген. Ақшадан бір жерден екі айырылып қала береміз бе деп қауіптенген тұрғындармен тілшіміз Жанар Низамуддинова тілдесіп қайтты. Қаладағы элиталық Нұрсая ықшамауданындағы жер телімдерін тұрғындар 20 және 40 мың доллар аралығындағы бағаға сатып алған. Қолдарында қажетті құжаттың бәрі болғанымен, одан әзірге пайда жоқ. Себебі 30 шақты тұрғынның жерін енді Шымкенттік Отау-Строй компаниясы біздікі деп отыр. Бір жыл жарым жүріп бітірген документім мынау. Сонда маған ешкім препятствия қойған жоқ. Бұл жер арестатория, бұл жер біреудікі деген әңгіме айтылған жоқ. 16-дан кейін, 17-де, кеше 17-нің шілдесінен бастап, мына жер арестіда Тау Отау Строй Шымкенттікі сатып алынған, содан сендерге машинасы ретінде сатылған жер деп бізге 17-нің июлінде келіп тұр. Қос тарапты 40 пышақ қып отырған жер телімі осы. Қазір бұл жерге тұрғындардың көпшілігі несие алып, тұрғын үй, дүкен, монша салып тастаған. Ал өзгелері өзімдікі деп жүрген жерлерінің тағы бір иесі бар екендігін білгеннен кейін бар жұмысты тоқтатып қойып, қазір соттың табалдырығын тоздырумен жүр. Ал Отау-Строй компаниясы өкілдерінің айтуынша, олар жалпы аумағы 5 гектарға жуық жерді Атырау әкімдігінен 2007 жылы 39 миллион теңгеге сатып алыпты. Бірақ 2013 жылы алаяқтар жер телімін Атырау проект сервис атты мекеменің атына жалған құжаттар арқылы аударып, сатып жіберген. Айтуларынша, оларға жергілікті прокурорлар көмектескен көрінеді. Атырау облыстық прокуратурасы жасалған құжаттардың барлығын тексеріп, жер телімдерін біздің келісімінсіз өзгелердің алуын заңды деп тапқан. Олардың тексерісті қандай негізге сүйеніп жүргізгені де әлі күнге дейін жұмбақ болып тұр. Ал әзірге екі тарапта сот шешімін күтіп отырмыз. Содан кейін ғана бұл мәселені шешу жолдарын қарастыратын шығармыз. Атырау облыстық прокуратурасындағылар қазір осы іске қатысты тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Олар қазір қандай да бір болжам айту қиын деп отыр. Ал Атырау қалалық сотында Отау-Строй компаниясының шағымы негізінде жер сатып алған тұрғындарға қатысты жүріп жатқан сот шешімі жуықта шығып қалуы мүмкін. Жанар Низамуддинова, Бек Абиев, Манаш Шарипов, Евгений Сергеенко, Атыраудан.